Және де бальзамның, family бальзамның төртінші түрі бұл бронхи. Демалу орындарын қайта қалпына келтіру. То есть дыхательные органы это легкие. Өкпе дейміз. Өкпе, қазіргі кезде өкпенің қабынуы, білесіздер, пандемиядан кейін қандай адамдар өкпесінен демала алмай, ауа жүргізбей өкпе деген өте біздің демалатын органдарымыздың біреуі бронхы. Міне 275 мл, бұл да семейный бальзамдардың төртінші түріне жатады. Алып ішіңіздер, бұның да қоюлығы міне өте керемет. Енді бұны алып ішкен адамдар результатын көргеннен кейін бөліседі. Мен өзім ойлаймын, бұл бальзамдардан міндетті түрде результаттар болады. Қазір кезде де қазір өкпе аурулар өте көп, сондықтан да алып ішіңіздер. Барлықтарыңыздың емдеріңізге Алла тағала шипасын берсін, ас болсын. Мінекей осындай продукция алып жатырмыз.